Армысыз кымбатты көрермен, Жетсу арнасынын тикилий эфиринде бүгүн хабары. Эфир тизгинде Нуржан Касаболатов. Күнү кеше мемлекет башчысы Касым Жомарт Токаев өкмөт тууралуу жарлыкка кол койду. Артынча көп узатпай кол коюп Алихан Смаилов башкарган министрлер кабинетин отставкага жиберген болотун. Артынча көп узатпай жаңы курамды жасактап, бир нече тапшырмаларды берип үлгөрдү. Жалпы бул өзгөрүштөн эмне күтөбүз? Бүгүнкү батарлыгыбызда ошо жайында аңгеме өрбүтпөкпүз. Олай болса студия қонағын таныстырып өтейін. Жетісу облысы қоғамдық кеңесінің төрағасы Ерғазы Қошанбекұлы, қош келдіңіз. Қош келдік. Күні кеше айтып жатырмыз, күні кеше мемлекет басшысы үкіметті таратып, жаңа құрамды жинады. Бұл өзгерісті өзіңіз қалай қабылдадыңыз жалпы? Әрине, бұл өзгеріс үкіметтің өткен жылғы 23 жылда республикамыздың экономикалық әлеуметтік жағдайының есебін тыңдау үшін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің 3 қаңтар күні Егемен Қазақстан газетінде берген сұхбатында айтылған болатын. Жуырда үкіметтің кеңейтілген отырысы болады, сонда есептер талқыланады деп. Содан бері қарай әлеуметтік желілерде әртүрлі пікірлер айтыла бастады. Ал енді кеше ғана біз осы әлеуметтік желі арқылы естіп біліп жатырмыз, үкіметтің бұрынғы басшысы өзінің өтінішіменен жұмысын босатып, орнына жаңа үкімет басшысы келді, тағайындалды. Үкімет басшысы, мемлекет басшысының келісіменен біраз министрліктерді де ауыстырды. Бұны әлеуметтік желіде халық дұрыс қабылдап алып жатыр. Жақсы, ал сіздің ойыңызша енді мемлекет басшысы үкіметті отставкаға таратуына не себеп болуы мүмкін нақты бір? Әрине, бұның себептері көп. Мемлекет басшысы былтырғы жылы 1-ші қыркүйекте Қазақстан халқына жолдауында бүгінгі үкіметтің есебінен кейбір жағдайларына көңілі толмайтындығын да ескертіп айтып еді. Бірақ сол кезде де үкіметтің алдына бірнеше мәселелерді қойған. Осы мәселелерді орындау, халықтың қоғамдағы елдің жұртшылықтың пікіріменен санасу, халықты қоғамдағы өзгерістерді жаңарту туралы. Міне соның аяғы бүгінгі күнге бұрынғы өкіметті отставкаға жіберуіне тура келген сияқты. Соныменен бұрынғы өкіметтің басшысын өтініші бойынша отставкаға жіберді. Түсінікті. Ал жалпы бұрынғы өкімет басшысы Алихан Смаиловтың қызметіне қандай баға берер едіңіз? Кез келген мемлекет қызметкер, саяси мемлекет қызметкер ол сол қызметке тағайындағанда осы жерде жақсы жұмыс жасаймын деп келеді. Осының дұрыс нәтиже қоям, бірінші басшының тапсырмаларын орындауға жұмыс жасаймын дейді. Әркім өзінің істеген орнын құрметпен бағалайды, соған жұмыс жасайды. Әрине, Әлихан Смаиловтың кезінде де үкімет жаман жұмыс жасаған жоқ. Ең бірінші біздің жағдайымыз халықтың экономикалық жағдайы, тұрақтылығы сақталып отырды. Смаиловтың да тұсында мынау бұрынғы 30 жылғы қордаланып қалған кейбір әттігінай деген мәселелерді шешу ол бір күннің жұмысы емес. Сондықтан 2 жылдың ішінде үлкен өзгерістер жасауда бұл уақыттың тығыздығын көрсетеді. Но соған қарамастан ол үкіметте өздерінің шама шарқынша қызметін жасады деп өзім солай деп түсінемін. Түсінікті. Жалпы енді бұл өзгерістерден не күтуге болады? Бұл өзгеріс бүгінгі мемлекет басшысы қатысып үкіметтің кеңейтілген отырысында бүгінгі үкіметке, әкімдерге 10 нақты тапсырмалар берді. Егер осы 10 нақты тапсырмалар орындалатын болса, біз үлкен өзгерістерді күтуге болады. Біздің келешегіміз де экономикалық жағдайымыз, әлеуметтік жағдайымыздың өсуіне мол мүмкіндік бар. Себебі Қазақстан ұлан байтақ өзінің территориясы менен, оның қазба байлықтары менен, жердің бетіндегі жаңағы дүние мүліктері менен де экономиканы көтеруге болатындығы белгілі. Тек қана біздегі мынау қазіргі бір өте қиын жағдай, мынау сыртқа кеткен активтерімізді қайтару мәселесі. Ол бүгінде сөз болды. Осы активтер қайтарылып, біздің бүгін қоғамға әлеуметтік нысандарды соғуға жұмсалуы керектігі баса айтылды.
Сондықтан осы бүгінгі нақты 10 тапсырма орындалатын болатын болса, үлкен өзгерістер болады ғой деген сенімдемін. Түсінікті. Жалпы енді сіздің ойыңызша осы үкіметтің жаңа құрамы неден бастау керек? Бірінші кезекте қандай мәселені қолға алу керек? Әрине, бірінші мәселе бұл қаржы мәселесі. Бүгін осыны мемлекет басшысы ең бірінші өзінің сөзінде және де сөйлеген сөзінің көп мөлшерін осы салық пенен бюджетке арнады. Егер біздің қазынамыздың қаржысы осы бюджетіміз толық болатын болса, онда бізде әлеуметтік нысандар да, соғылмай жатқан құрылыстар да, халықтың жағдайы да, мынау зейнеткерлердің жағдайы да, жастардың да жағдайы жақсы болатыны белгілі. Сондықтан осы біздің кіріс жағын дұрыстап жаңағы көбейтіп, ал енді шығыс жағымызды орынсыз шығындарға жол бермей, нақты бүгінгі өмірге, қоғамға керекті мәселелерге жұмсайтын болатын болса, бюджетті анау мынау мәселелерге, бос берекетсіз нәрсеге жұмсамай, нақты мақсатты жұмсалатын болатын болса, бұл жаңағы бірінші қойған мәселесі осы болады. Екінші, мынау инвестиция тарту мәселесі. Оны да бүгін үкіметтің мүшелеріне және де әкімдерге қатаң талап қойды мемлекет басшысы. Шет елден келген, өзіміздің отандық инвесторларға қолайлы жағдай туғызу керек. Олардың мүмкіндігінше тарту керек. Тек қана бюджеттің қаражатына қарамай, мынау мемлекеттік жекеменшік әріптестерге қатты көңіл бөлу керектігін де тапсырды. Міне осы мәселелер де бүгінгі өзекті мәселелердің бірі болып орласады. Жалпы біз Қазақстан мемлекеті, бұл жаңағы логистикадан бізде кішкене төмендеп қалған мемлекет, біз қазіргі соңғы жылдары осы логистика мәселесі де қатты көңіл бөлді. Оны да бүгін осы бүгінгі мәжілісте нақты қадап тұрып айтты. Сондықтан осы мәселелердің бәрі орындалатын болатын болса, бізден үлкен жаңалықтар, үлкен жетістіктерге жетуімізге мол мүмкіндік болады. Яғни сіздің үшін осы нақты үш қадамнан бастау керек дейсіз ғой, елдің экономикасына оң әсерін тигізетін. Жақсы, түсінікті. Олжас Бектенов ел тарихындағы ең жас премьер-министр болып тағайындалды. Бұған көзқарасыңыз қандай? Әрине, бұл азаматты тектен тек әкеліп отырғызған жоқ, тектен тек тағайындаған жоқ. Жалпы біз конституциямызда жазылғандай Қазақстан мемлекеті зайырлы құқықтық мемлекет деп жазылғанбыз. Сондықтан бұл азаматтың да бірінші алған мамандығы мынау заң қызметкері екен, заң мамандығы екен. Сондықтан бүгінгі таңда бізге осындай мамандықтағы үкіметті басқаратын азаматтар келсе, оған біз құба құп деп айтамыз. Себебі бізде заңдар көп деп шығарылады, бірақ соның орындалуында кейбір жерлерде әттігін ай деген әңгімелер айтылып қалады. Қоғамда бізде айтады, заңдардың кейбіреулері солқылдақ деп. Сондықтан бұл заңгер азамат, бұл үкіметтің де жұмысын өздерінің қарамандағы министрлерге де, әкімдерге де заң тарапынан үлкен жаңағы талап қоя деген ойдамыз. Сондықтан мақсаты бір, мүддесі бір жасайтын болатын болса, бұл азаматтан үлкен жетістік күтуге болады. Иә, yeah, жас буын болғаннан кейін көз қарасы, ой өрісі де иә, иә. Түсінікті. Мәжіліс депутаты Елнұр Бейсенбаев жаңадан тағайындалған үкімет басшысы қаржы, жемқорлық салаларындағы қызметі бюджетті толдыруға кәсіби біліктілігі жетеді деді. Яғни бұл сала ол кісіге таныс. Енді жемқорлықпен күрес күшейтіледі деген пікірлер айтылды. Бұған келісесіз бе? Әрине, бұл үкіметтің басшысы кезінде осы саланында білікті, білгір маманы болды ғой. Мынау сыбайлас жемқорлық. Мынау дамыған мемлекеттерде мынау бюджеттің қаражатына тиісу, орынсыз жаңағы ғимараттарды тартып алу, ямаса белгілі бір үлкен ғимараттарды төменгі бағаменен сатып алу үрдісі мүлдем жоқ екен. Ал енді бізде осындай үрдістер кейінгі уақытта сақталып қалған. Енді мына жаңадан тағайындалған үкіметтің басшысына осы мәселені бүгін нақты айтып жатыр. Сіз заңгер ретінде, білімді ретінде, мынау жаңағы ұйымдастыру қабілетіңіздің бар екендігінде,
özünüzdün tertipti azamat retindegi piğalınız menen eğer hükümetti baskaratın bolsağınız bunlar sıvaylar şenkorluktan bizde tübügeyle joyuğa bulatındığı bu küsüge peşeneden belgile. Sonduktan bu salanında bu küsü kolgalada bu jönden jumıstar jasalına da kazırgı bir bereket şaşılıp atkan akşalar, orınçın mutatkan karjılardın bärine tosqaul koyduruğa birden bir sebepşi boladı oy degen oydamın. Sonduktan jemkorluk jürgen jerde, tertipti bolgan jerde bizdin ekonomikamız öşedi. Onun barlığı halıktın yençisine, halıktın müdesine jumsalatın karjının bir közü bolup tabıladı. Jaksa, tüsünüktü. Hükümet kuramına jağadan 4 minister tağayındaldı. Karşı ministeri, Densaulık Saktau, Töytenşi Jağdaylar, Ulttırgı Ekonomika ministerliği. Kalğandarı öz orındarın saktap baldı, biri kayta tağayındaldı. 4 ministerlikte aksap turgan salılардын катарында. Жаңа келген министрлер мәселени чече ала ма? Әрине, чечүү керек. Жуырда гана осы биздин Алматы қаласында өткөн зилдала биздин мына төтөнчө жагдайлар министрлигине үлкен сынак болду, үлкен сабак болду. Сондай айтылды. Сол кезде де мемлекет башчы оган айтты: "Сен азамат ретинде, теоретик ретинде мен сени жакшы билемин, бирок адамга бүгүнкү кызматкерге теориядан башка практика тажрибе да керек. Тажрибе да керек. Сол жаңагы эгер тажрибе жагың жетишпей жататын болотун болса, сен сол бурунгу ғылыми жумуш менен айналышса мен карсы эмесмин" деди. Мине сол сөз бу балага сабак болган сыякты, бүгүн мынки орнун босатып жаңа министрди тагайындап атыр. Энди калган министрликтеринде сондай бир кемчиликтери бар болган болу керек. Сол үчүн де алардын орнун алмаштырды. Энди жаңадан келген денсаулык сактоо министрлигинде мен бүгүн әлеуметтик жол аркылы билип жатırmız. Осы денсаулык сактоо саласында бираз кызмет иштеген экен. Бираз кызмет иштеген экен. Вот ауылдык ауруканада, облустук деңгээлдеги ауруканада, облустук жана денсаулык сактоо саласында кейинги жумушу мына заң чыгаруу органында мажилис депутаты болгон экен. Бул азаматчада, бул министрде энди бурунгу министрдин жиберген қателиктерин, кемчиликтерин кайталамай, осы денсаулык саласын жаңа жүйөгө коюуга жумуш жасайды ой деген үмүтүбүз бар. Жакса. Бұдан басқа елде тағы қай саланы қолға алу керек? Нақты қандай мәселелерді айтады? Бізде мынау жағағы бірінші мәселе ауыл шаруашылығы мәселесі. Ауыл шаруашылығы мәселесі. Бізде қазір дүкендерге барсаңыз, дүкеннің сөрелерінде мынау ең бірінші халыққа керегі азық-түлік мәселесі, азық-түлік тауарлары. Бізде қазір қай мемлекеттердің тамағын көрмейсіз? Біз соңғы уақытта біз онда Ресейдің бидайынан шығаратын болдық. Мынау жаңа сүт тағам түрлерін біз мынау жаңағы Қырғыз мемлекетінен әкелетін болдық, Белоруссиядан әкелетін болса сатып алатын болдық. Онда жеміс-жидектердің бәрін Өзбекстан, Ираннан әкелетін болдық. Ал енді осылардың барлығын біз өзімізге шығаруға бол мүмкіндігіміз бар. Біз керек десек, біз ауыл шаруашылық өнімдерін терең өңдеп, оны экспортқа шығаруға мүмкіндік бар. Сол үшін мынау жаңадан былтыр гана тағайындалған ауыл шаруашылығы министріне де бүгін осы өнімді тек қана шикізат түрінде емес, өңдеу түрінде дүкеннің сөрелеріне жеткізуді тапсырылды. Өткен жылғы мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауында да бір ауыл бір өнім деген бағдарлама тапсырған. Яғни әр ауылда бір-бір кішігірім болатын болса да ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу цехі, яғни соны жаңағы кішігірім фабрикалар соғуды тапсырған болатын. Міне, егер осыны қолға алатын болатын болса, біз өз өнімімізді, өз тұтынушымыз жаңағы төменгі бағаменен сатып алуға мүмкіндік болатын жағдайымыз бар. Жақсы. Жалпы енді өзіміздің өңірге оралайық. Жалпы Жетісу өңірінде тұралап қалған қандай саланы атап өтер едіңіз? Енді бізде бір құлап қалған, не болмаса жағдай төмен деген сала жоқ. Өткен 2023 жылдың қорытындысы бойынша Жетісу облысы республикадағы барлық көрсеткіштерден жаңағы бірінші, екінші орынды алып,
қорытындысы бойынша республикалық облыстардың ішінен екінші орынға иеленгендігі бұл жоғары көрсеткіш. Бұл бұрын соңды болмаған жеткен жетістік. Ал ендігі мақсат бүгінгі осы саладағы қызмет істеп жатқан азаматтар осыған тоқмейілсімей, бұл көрсеткіштерді төмендетпей, бұны әлі де жоғары көрсетуге мол мүмкіндік жұмыс жасау керек. Ол үшін Жетісу өңірінің табиғаты да, ауа райы да бәрі де оған көмектесе алады. Тек қана бұл жерде адам факторы жұмыс жасау керек. Адам факторы жұмыс жасап, осы барлық байлығымызды төкпей, шашпай, бір уыста жинап, халыққа ертең соны көрсете білуіміз керек. Қазіргі үлкен мәселе Жетісу облысында мынау шетелдік инвесторлар тарту жұмысы қарқынды жүргізіліп жатыр. Біздің облысымыздағы мынау достық Қытаймен шекарастар, достық бекеті, мынау жаңағы қарғос бекеттері қазір үлкен қазір ауқымды қалашықтар соғылайын деп атыр сол жерде. Бұл да біздің Жетісу облысының әкімдігінің, оның басшыларының үлкен жұмысының жемісі, жетістігі деп түсінеміз. Енді келешекте тек қана шетелдік инвесторлар емес, өзіміздің отандық кәсіпкерлерді осы салаға тартуменен жұмыс жасаса құба құп болар еді. Жақсы. Өзіңіз айтып қалдыңыз, ауыл шаруашылық мәселесін көтеру керек, соны қолға алу керек, күш салу керек деп. Жалпы Жетісу өңірінде бұл сала қалай болып жатыр? Ахуал қалай? Осы ауыл шаруашылығы. Жетісу облысында ахуал дұрыс деп айтуға толық мүмкіндігіміз бар. Себебі жылдан жылға өнімдердің өсіру көлемі, жаңағы мал басын асыру көлемі артып келе жатыр. Оны өңдеу де бірнеше соңғы жылдары бірнеше өңдеу заводтары соғылды. Заводтары мысалы 3 жыл бұрын тұрып қалған Ақсу қан заводы іске қосылды. Мынау май шығаратын заводтар қазір жылдан жылға біреу екеу болып қазір қосылып жатыр. Бірақ әлі де болса аздау. Ендігі бір үлкен бір ауыл шаруашылығында істейтін жұмыс бұл мынау тұқым шаруашылығына айналысу. Тұқым шаруашылығы. Бұл егін шаруашылығы болса да, бұл мал шаруашылығы болса да жаңа тұқымдар шығару, соныменен жұмыс жасау. Біз шетелдік тұқымдарға әуес болмай, тек отандық тұқымдарды шығаратын болатын болсақ, ауыл шаруашылығын бірде бір дамитын көзі осы тұқым шаруашылығын қолға алу. Жақсы. Жетісу өңірі енді аграрлы аймақ деп айтып жатырмыз ғой. Жаңа тұқым шаруашылығы дедіңіз. Күзде жүгері еккен шаруалардың мәселесі қиын болды, өзіңіз жақсы білетін шығарсыз. Біраз шаруашылық қожалықтарының жаңа жүгері еккен жүгерілерінің астықтарын оралмай қалды, қардың астында қалды. Енді бұған көзқарасыңыз қандай? Бұл енді биліктің енді кемшілігі емес, бұл енді шаруалардың кішкене кемшілігі, түсініспей қалуы. Шаруалар күнде әлеуметтік желіні қарап отырды, олар жаңағы әр нәрсенің бағасына салыстырмалы түрде қарайды. Биыл қызылшаның бағасы мынша теңге болды, бидайдың бағасы мынша болды, жүгерінікі мынша болды, арпанікі мынша болды деп олар бір-бірімен байланыса отырады. Өткен жылы жүгерінің бағасы 130-125 теңгеден қабылданған болатын. Сонымен барлығы жаңағы жаппай жүгер егуге кірісті бүткіл аудандарда. Аяқ жағында мінекей бұны қабылдайтын жаңағы жер болмай қалды. Кейбір жерлерде оны оратын жаңа комбайнолар жетпей қалды мінекей. Сосын өткен жылы күзде өздеріңіз жақсы білесіздер, жаздай жаңағы жаумаған жаңбыр күзде жауып, осылардың барлығы мынау жаңа жауын шашының ауа райының қолайсыздығына әсер етті осының бәріне. Но бірақ кейінгі уақытта облыс әкімінің араласуыменен бұл жаңағы жүгеріні қабылдауды басқа бір инвесторлар тауып, осылар қабылдап, қазір бұл мәселе шешілді. Бұл келер жылға біздің аграрлық шаруалармен айналысатын мамандарға да шаруа қожалықтар үлкен сабақ болатын болды. Біз келер жылы бұл сабақтан дұрыс нәтиже шығарып, әр өңірге қолайлы жағдайына байланысты, климатына, жеріне байланысты, ауыспалы егістікті сақтау отырып, суды үнемді пайдалана отырып, өзімізге қажетті дақылдарды егу ғана керек екендігі шаруалар енді түсінді. Сондықтан бұл қателік қайталамауы керек деп өзім ойлаймын. Жақсы. Ал енді жалпы мына өңірдегі денсаулық сақтау саласына көңіліңіз тола ма? Денсаулық сақтау саласы әрине қазір халықтар елдің ішінде бұл үлкен бір нәтижеге жетіп жатыр. Жалпы біздің осы Талдықорған қаласының өзінде бұрынғы болмаған кардиологиялық жаңағы операциялар,
мына травматолог операциялар, осылардың өзін бізде қазір келген мына жас медицина мамандары өздері жасап жатыр. Даже бізге біз естіп жатырмыз, қоғамдық кеңесте біз осыны жақында біз қарағанбыз. Сонда бізге өзге облыстардан азаматтар келіп, аурулар келіп, осы жерден кеп операция жасатқызып, сөйтіп елдеріне аман есен қайтып жатқан жағдайлары бар. Ал енді мынау ауылдық медициналы бұрынғы біздегі жаңағы амбулаториялар, фельдшерлік акушерлік пункттері ескі ғимаратта орналасқан болатын. Былтырғы жылы 30-ға жуық мына блокты, модульді жаңағы ауруханалар фабтар соғыла бастады. Ал енді өткендегі облыстық денсаулық сақтау басқармасының бастығының айтуынша, келесі жылы тағы да 30-дан астам осындай жаңағы блокты, модульді фабтар соғылады екен біздің облысымызда. Бұл деген үлкен жетістік. Оның ішінде ауылдардағы тұрғындарға қажетті барлық құралдар да, саймандар да бар. Тек қана біздегі бір қиналатын жағдай медициналық кадрлардың тапшылығы. Біз осы жөнінде қоғамдық кеңесте қарап, біз өз пікірімізді, ұсынысымызды айттық. Қазір бұны мына біздің Талдықорған қаласындағы жоғары медициналық колледжінде жаңағы дәрігерлерді дайындау курсынан өткізуді де қазір қолға алып жатыр. Енді облыс әкімдігі биылғы жылғы бюджетке кіргізіпті. Сырттан келген дәрігерлерге, егер ауылға баратын болса, 10 миллионға дейін соған көтерме жаңағы ақша қаражатын бөлуді бюджетке кіргізіпті. Бұл да болса, жас кадрлардың ауылға, облысқа келуіне бірден бір мүмкіндік болатындығы сөзсіз. Сондықтан бір-екі жылдың ішінде бізде бұл кадр мәселесінде шешіледі ғой деген ойдамыз. Сұрақ, рахмет. Ерғазы аға, студиямызға арнайы уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Бізге де берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалыпты деген. Олай болса, қымбатты көрермен, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше, сау саламатты болыңыздар.